көкшетаудағы ана үйі бүгінге дейін 72 жетім қалмауына сеп болған еткені бұл орталық тағдыр тәлкегіне түсіп баласынан бас тартпақ болған жас аналарды өз қамқорлығын алады қазір аталған ана үйінде сегіз ана мен сегіз сәбей тұрып жатыр сегізінші наурыз мерекесін олар да өздерінше тойлап өздеріне көмек қолын созған жандарға алғыстарын білдірді жастана ана армангүл қабдрахманова жастайынан жетім өскен жан әке шешесі тұрмақ туған туысы да өте аз екен былтыр тұңғышын дүниеге келген келіншек бүгінде белгілі бір себептерге байланысты сәбиін жалғыз өсіруге мәжбүр дегенмен ол далада қалмады ана үйі армангүлді қамқорлық қалған я узнала это дом, дом мамы мен бұл ана үйі туралы таныстарымнан естіп білдім арунаны осында келген соң босандым бұл жер болмағанда мен далада қалар едім ал қандай жағдай болмасын сәбиімнен ешқашан бас тартпаймын осы жерден шыққан соң жұмыс істеп пәтер жалдап қызымды балабақшаға беремін жас аналар мұнда ең көп дегенде бір жыл ғана тұра алады осы уақыт ішінде олардың бар қажетін ана үйі жанындағы қоғамдық қайырымдылық қор өтеп береді тамақтан да киім кешектен де кем болмайды тек келіншектердің ана үйінен шыққаннан кейінгі жағдайы алаңдатады дейді мұндағылар главная проблема у нас біздің қыздардың ең басты проблемасы баспаналарының жоқтығы бұл жайлы қала әкімдігімен сөйлестік бірақ бұл оңай шешілетін мәселе емес сондықтан оны түсінеміз дегенмен көмектескіміз келеді себебі бізге келетін қыз келіншектердің көпшілігі жалғыз қалғандар көкшетаудағы ана үйі 2013 жылдан бер жұмыс істеп тұр осы уақыт аралығында талай ана мен баланы қамқорлық алып қана қоймай жалғыз баста елдердің осы орталықтан шыққан соң жұмысқа орналасуына да жағдай жасап келеді дамир берікұлы анатолий полянный көкшетаудан хабар 24.